Кәсіпкер Андрей Василевский осы күнге дейін 400 қарағай сатып үлгерген айтуынша, былтырда 500-ден астамын саудалаған. Ал бағасына келсек, былтырғыдай тәжірибе көрсеткендей, 31 желтоқсан күні түстен кейін тауар құнсызданады, себеп сұраныстың азаюында. Сориентируйте меня по ценам, пожалуйста, сколько нынче елочки стоят. Это в 7, например, она сколько в высоту? По пышности, да? А высотой они примерно все, да, вот такие? Нет, это высокая очередь. Ага. Қарағайдың бағасы биіктігіне емес көлеміне байланысты. Тұрғындар көбіне 1,5 метрлік қылқан жапырақты ағашты жиі таңдайтын көрінеді. Өйткені қарағай ұзағырақ сақталып, мерекелік көңіл күй сыйлайды. Елімізде қарағай кесуге тыйым салынғандықтан орман шаруашылығы саласының мамандары бұл іске жауапкершілікпен қарайды. Ақмолинская областная территориальная инспекция лесного хозяйства животного мира создана мобильная группа по Ақмола облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы құқық қорғау органдарымен бірлесіп, облыстың барлық аудандарына қылқан жапырақты жас ағаштарды қорғау шараларын жүргізуде. Жаңа жыл қарсаңында қылқан жапырақты жас тұқымның бір талын заңсыз кескендерге 15 мың айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Бір қуаншысы, биыл да былтырда аймақта заң бұзушылық анықталған жоқ. Қаланың айналасында қылқан жапырақты ағашты сатып алуға болатын 15-ке жуық орын бар. Тәртіп сақшылары мен орман шаруашылығы саласының мамандары рейдтер жүргізіп, заңсыз сауда айналымдарына тосқауыл қояды. Жансұлу Жиенқұл, Александр Гауэрт, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.